Елде кардиолог мамандарға сұраныс жоғары. Көбіне өлімге кеп соқтыратын жүрек ауруын емдеуге қазір баса назар аударылып отыр. Десе де науқастарда бір уақытта бірнеше созылмалы аурудың болуы ақ халаттыларды алаңдатады. Ақтөбеде өткен халықаралық конференцияда Қазақстан және шетелдік кардиологтар бас қосып емдеу ісінің күрделілігіне тоқталды. Ақтөбедегі медицина университетін жылына кемінде 500 интерн дәрігер тәмамдайды. Оның ішінде 20-сы кардиология саласының резидентурасына түседі. Кадр құрамы жыл сайын толыққанымен жүрек қан тамырлары ауруын емдейтін мамандарға сұраныс жоғары. Бұл конференцияның маңыздылығы, бұл кардиология саласындағы жүрек қан тамырлар патологиясы бар аурулардағы коморбидтік жағдай дегеніміз, яғни бір уақытта дамитын бірнеше созылмалы аурулардың бір-бірімен байланысы бар патогенетикалық тұрғыдан. Сол ауруларды емдеудің күрделілігі, сол ауруды анықтаудың күрделілігі және сол емдеудің жаңа механизмдері талқыланады бұл конференция аясында. Бұның практикалық тұрғыдан өте маңызы зор, шешілмеген күрделі мәселелердің шешімін табады деп ойлаймын. Жалпы өлім болмаса ауру санына келетін болсақ, бұл жүрек қан тамырлар патологиясы бұлардың ішінде өте көп пайызын алады. Сондықтан кардиолог мамандарға деген сұраныс өте жоғары. Қазақстан бойынша беделді оқу орындарының бірі саналатын Ақтөбе медицина университеті өзекті мәселені бүгін халықаралық деңгейде талқылады. Онлайн конференцияға елімізден өзге Ресей профессорлары қатысты. Шара осы салада тынымсыз еңбек еткен білікті кардиолог Бекболат Жолдиннің мерейтойымен тұспас келді. Қазіргі кезде жүрек қан тамыр аурулары әлеуметтік мәселе болып табылады. Өйткені кең таралуымен қатар олар барлық елдерде біздің Қазақстандарда ересек адамдардың өлуінің негізгі себептерінің бірі. Сондықтан дүниежүзінде де біздің Қазақстан Республикасында да осы науқастың алдын алу және уақытында диагнозын анықтап емдік шараларды уақытында қолдану маңызы зор. Қазіргі кезде кардиология саласы Қазақстан Республикасында жақсы дамыған ұлттық орталықтар бар. Мамандар емдеу ісіндегі тәжірибелерімен бөлісіп, созылмалы жүрек ауруы бар науқастарға көрсетілетін медициналық көмектің сапасына тоқталды. Конференция соңында профессор Жолдинге марапат ұсынып, Байғанин ауданының құрметті азаматы атағы берілді. Мархабат Өрбек, Ғалымжан Орынов, Ақтөбе телеарнасы.